Сәлем достар, арнама қош келдіңіздер. Көктал ауылының саяжайын көргілеріңіз келсе, онда менімен бірге болыңыздар. Маған тіркелуді ұмытпаңыздар. Саяжайдың кіреберісі кіргеннен бірден сары гүлдер көзге түседі. Өте әдемі. Алматал, смородина және итмұрын. Ауыл тұрғындары қайтып бара жатыр. Бізде қазір вареньяның, банганың сезоны, егіндерін жинап қайтады ауылға қарай. Ал біз апамыздың үйімізге келдік. Апамыздың огороды, бұл жерде бәрі егілген. Өте әдемі, жап-жасыл. Саяжайымызда су мол екені көрініп тұр. Өте әдемі гүлдер. Апа қызанақ пен жүзім салып берді. Бүлдірген. Достар, бүлдірген мен не жасайды өзі? Комментарияға жазып кетіңіздерші. Саяжайда бұзылған үйлер де бар. Және адамдар тұратын да бар. Мысалы, мына саяжай өте әдемі екен, ауласы да тап-таза. Ал мына мүлдем егелер тастап кеткен ау. Алматал, алмалар пісіп, уже төгіліп тұр. Өте үлкен алматал екен. Ең кішкентай сүйкімді екен. Жолдасым алдаға шығып кетті, мен ілесе алмай келатырмын ғой, жан-жағыма қарап. Мына үйде жоңышқа және жүгері егілген екен. Негізінде саяжайға келсең, айналаңа қарап, гүлдер, мына өсіп жатқан жеміс-жидектерді көріп бір демалып қаласың. Және жап-жасыл. Міне біз екіншіге келдік. Жүзімдер пісіп тұр ғой, төгіліп тұр ғой. Бұл үйде негізі тұрмайды, жай ғана егін егіп, сосын жинап алады. Гүлден басын айналады біздің саяжайда енді. Жүгері алдым. Енді ауылымызға қайтып бара жатырмыз, уже кеш батып жатыр. Достар, сіздерге саяжай ұнады деген ойдамын. Менімен бірге болыңыздар. Алда Көктал ауылының маңындағы лагерді көрсететін боламыз сіздерге. Ал мұның бәрі өзіміздікі. Сау болыңыздар.